Торғын Тасыбекова, Қазақстанның халық әртісі. Мынау менің әке шешемнің үйі, амансыңдар ма? Мынау менің келінім, осында осы үйді ұстап тұрған міне мынау менің немерем. Осы Ляуданында бұл кісінің болмаған жері жоқ, болмаған ауылы жоқ. Бәрінде бастық болған, 20 жыл колхоздың бастығы болған әкем Жылқыш Тасыбеков деген. Фрунзе, Октябрь, мынау Чапай, одан кейін мынау Комсомол колхозы, одан кейін мына жаңа Кассиктегі колхоздың бастығы болған. Соғысқа барған, Талғарда райкомның секретары болып тұрды. Кейін соғыс басталған кезде біз сол әкем Еңбек Қызыл Ту орденін алып Москваға барып, съезде болып Мәскеуде, содан келгеннен кейін соғысқа аттанған. Өзі жаңағы броне болса да тастап, ақжүрек партия мүшесі, сондықтан сол соғысқа кеткен. Содан соғыстан аман есен қайтып оралып, біз онда Талғардан көшіп сол Кассикке келдік. Алматының іргесіндегі Талғар мен Іле аудандарында белсенді басшы болған Жылқышы Тасыбековті бүкіл ел танитын. Бастапқыда торғынды көрген адамдар әлгі райком Тасыбековтың қызы ма деп сұрасып жататын. Жақсы әкенің қызының жаман болып өсуге хақысы жоқ еді. Жақсы әкемен бірге қыз бала жақсы ананың тәлімін көру керек. Бұл орайда торғынды бір емес екі ана тәрбиеледі. Әке кіндігінен таралған 11 бала өте тату өсті. Әкем колхоздың бастығы болғанда әртістердің бәрі біздің үйге түседі. Ана Алматыдан әртіс келсе біздің үйге түсіп, үйткені менің анам өзі 40 жасында кетті, Зейнеш Қаталбай қызы. Оқымаған актриса дейміз ғой, анам сондай болған, әнші болған. Сонда жаңағы өзі байдың қызы болған екен. Қызыл көріп, мынау нары қолдар жақ. Шәлкөде жайлау, анау асы жайлауын жайлайды екен әке шешелер. Міне содан анамнан келген маған әншілік шығар, менде ән айттым ылғи кішкентай күнімнен. Радио далада тұрады ғой, ондай дәуір радиолар үлі тұратын, сонда радиодан қандай ән айтып атса, мен соны бірден біліп алып айтатынмын. Соны таңғалатын жұрттар енді. Сөйтіп жаңағы әнді жақсы көрдім ғой, енді анам жаңағы патефон болды біздің үйде. Ол кезде басындардың үйінде патефон болды. Патефонға өңкей әншілердің елебектің сол кезде ғанаума үлкен әншілердің әндерін, ескі қазақ әндерін. Соны шешем анам жазғызып қойған, жат, тәрегеміз болды, әлгі табағы болады ғойызның. Соны менен естіртіп, маған үйретіп отыратын. Чапай ол кезде кішкентай ғана қазақ ауылы болған, 4 жылдық мектебі бар еді. Онда торғынды бірінші кластан бастап, бастауыш мектепті бітіргенше Күлгін деген апай оқытқан. Торғынның өнерлікені сол кезде байқалды. Талантты оқушы ән салып, би билеп жүрді. Драма үйірмесіне қатысып, алғашқы рөлдерде ойнайды. Сол жылдары шағын ауылдың адамдары бір мектептен екі бірдей танымал әртіс шығады деп ойламаса керек. Мынау осы ауылдың мектебі 10 жылдық. Ал енді мен өзім мынау осы ауылда 44-ші жылдары бірінші класқа келгем. Ол мектебіміз анау бұзылып, енді ескіріп қалды. Кіреберісте жаңа ауылға кіре бергенде. Енді жаңадан салынған мектеп мынау. Осы мектеп Әнуар Молдабековтың атына берілген кезінде, қайтыс болғаннан кейін. Енді қазір осында музейі бар Әнуардың. Мектепте қатар басталған жол кейін өнер кеңістігінде қайта тоғысады. Қалың ел экранға шыққан Ән қанатында атты көркем фильмді жылы қабылдады. Бұл Әзірбайжан Мәмбетовтың кинорежиссері ретіндегі тырнақалды туындысы еді. Қалаға кетейік, ұлттық театр ашылады дейді. Театрға кіреміз, мүмкін оқуға түсерміз. Қол ұстасып, мектепке барады екенбіз ғой. Жоқ, Мұса. Мен далада өскен жабайы қыздың бірімін. Шар көгім, қонар көлім осында. Сенің етегіңнен ұстап, өнер қуатын жас емес. Тағы бір атақты кластасы болды. Жоғары класта Алматыдағы нөмірі 12-ші мектепте Әсет Бейсеуевпен бірге оқыған. 5-ші класта Алматыға бардым ғой. Өткені мына Комсомолдан оқып бітіріп, одан кейін сояққа барып оқыдым. Менде қыздар
интернатына барып, со жерде 5-ші класстан, 6-ші класстан со жерде оқыдым. 5-ші, 6-ші, 7-ші дуынды бітірдік қой. Ол кезде 11 жылдық емес еді, 10 жылдық болатын. Сөйтіп мектепті, 12-ші мектепті сонда бітірдік. Д класында Әсет екеуміз бірге бітірдік та, сосын консерваторияға жаңа тыңдатуға алып келді бізді. Сол мектептен. Әсет өзі композиторскийге келді, мен әншілікке келдім. Содан әнімді тыңдап, онда Қорған деген түрі болатын Жаманованың мұғалімі. Ол кісілер отырып, одан кейін бірнеше енді адамдар болып, тыңдап, ойбай, мына кісі енді екінші Күләш болайын деп тұр екен деп, даусым өте жоғары болған. Сөйтіп сол жерде конкурстан өттім. Енді документіңізді әкеліп тапсырыңыз деді ғой консерваторияға әншілікке. Ал енді ауылға келсем, әкем тірі болатын, әкем айтады, балам енді әртіс болсаң бол, бірақ 7 жыл емес, енді 4 жыл жетеді ғой деді. Содан кейін актерскийге экзамен тапсырдым. Келгеннен кейін институтқа дайындалып, Асқар Тоқпановтың курсына келіп, соған түстім ғой театральныйға. Бірақ әнімді қойған жоқ, әнімді сол ойнайған спектаклімнің бәрінде ән салатымды ойнадым өзім қыздарды. Консерваторияда актерлар дайындайтын театр факультеті онда жаңадан ашылған. Консерватория ректоры Құддыс Қожамияров өзі композитор болғанымен болашақ актерлерге зор құрметпен қарады. Театр мамандарын даярлау негізінен Асқар Тоқпановтың қолында болды. Ол міндетті асқан жауапкершілікпен жүзеге асырды. Өзі де, студенттері де аяма еңбек ете білді. Соның арқасында Тоқпановтың шәкірттері шеттерінен халық әртісі, еңбек сіңірген әртіс атақтарына жетті. Асқар ағамыз енді біздің жатқан жері жайлы болсын. Мен сол кісіден бітірдім, екі курс содан бітірді. Мынау кімдер, Сәбит Оразбаев, Асанәлілер, мінекей олар Фаридалар, мінекей осы алдыңғы Раушана Өзбаева. Бәрі де бірінші бітірген біздің түлектеріміз болды осы консерваторияны. Енді одан кейінгі біз болдық. Екі жылдан кейін біздер бітірдік. Бірақ Асанәлі киноға түсем деп, бір жыл жаңа бізбен бірге бітірді кейін. Сондықтан Асқар ағамыздың енді еңбегі өте зор. Біздің әкеміз де, анамыз да өмірде аяғымызды шалыс бассақ жөндеге, дұрыс жүруді көздеп, ағамыз ақылын айтып, бос кездерінде домбыраны қолына алып, әнді шырқап отырады. Әнді сұмдық жақсы айтады. Енді ол кісінің білмейтіні жоқ дейін. Өйткені Абайды жатқа білетін адам. Домбыра демекші, бұл орайда және бір қызғылықты оқиға бар. Жас кезінде анасы қызына көп өнеге берген. Оның бәрі қазақтың салт дәстүрін сақтауға қатысты еді. 4-ші класта мен оқып жүргенде, осы домбыраны жаңа мына қазақ концертте қазір өзінің бір бауыры сонда ән айтады екен анамның. Сол бауырына сөйлесіп жүріп, қалаға келіп жүріп, осы домбыраның 5 домбыра жасалған екен сол кезде. Осы домбыра, 5 домбыраның біреуі біздің Нұрғыс ағамызда біреуі болған. Мен өзім үйіне барып отырғанда, домбыра тартқанда қарасам, осы менің домбырам ұқсайды. Сосын ағай, сіз мына домбыраңыз қандай десем, ой, бұл 5-6 домбыра жасалған, соның біреуі ғой қарындасым деп. Сөйтсе мен де сонда білдім. Өйткен мынаның айланасында ақық орнатылған, мер өрт қойылған болатын, беті сынды да, кейін мына бетін өзгертті. Мынау енді шынында да анамның бір көзіндей болып тұрады ол сөйде. Қарағым ай, сұлулық осындай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонар екен, шынымен бұл дүние шолар екен. Анасы жасатқан домбыраны ұзақ жыл күйеуі Әшірәлі тартты. Ол сүйемелдеп, торғын ән айтатын. Театр сахнасында сомдаған рөлдері де көп ретте әнге қатысты болып жататын. Қайран өмір, қайран өмір.
Лопе-де-Вегінің 100 жылдығы болғанда алғаш театрға келген кезін, онда Марселаны ойнадым. Онда да аз уақыт берді, бірақ сол спектакльге есімде қалғаны алғашқы болғаннан кейін. 100 жылдығы қарсы келіп қалды, Абай менен Москваға бардық сонда. Сонда қойушы жаңа танысым биді қойып жүрген Райбай. Әзірбайжан ағады жас кезі, ол кісі постановкада сонда мектепте де керемет биге қатысып жүрдім. Мектепте спортсмен болдым, бір жағынан 12-ші мектеп қой. Содан кейін жаңағы биден қойған постановканы ол кісі Әзірбайжан ағаға айтады дейді. Әзеке, откуда эта девушка пришла деп? Че она танцем занималась деп орысша айтады ғой, ол орысша сөйлейтіндер Райбай. Тез Әзекең айтады, о, таптық, вот нашли мы деп. Сөйтіп, үйткен сондай билер қойды, тура балет сияқты. Бір мынандай лестницалармен жасалған жаңағы нен ашық дегеннің декорациясы, табалдырықпен айналып отырады. Еші қолында көпшіні бар жаңағы Марселаның. Сонымен айланып билеп, қайта түсіп, сөйтіп жасадым ғой, соны айтатты. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ академиялық драма театрындағы еңбек нағыз мықты қойылымнан басталды. Жас актриса бірден Абай трагедиясының дайындығына кірісті. Бұл Мұхтар Әуезовтың сахналық шығармаларының ішіндегі ең айтулысы болып саналатын. Бұл қойылымда Абайдың әндері жиі орындалатын. Ол үшін басқа жақтан әншілер шақырылмады. Театрға енді келген Раушан Әуезбаева, Тұрғын Тасыбекова, Фарида Шарапова, Мүкетай Мышбаева, Салиха Қожақова қойылым барысындағы барлық әндерді өздері орындап шықты. Абай трагедиясының музыкасын жазған Ғазиза Ахметовна, ал спектакльді қоюшы режиссеріміз Әзірбайжан Мәмбетов болды. Мен Әзекеңе ылғи спектакльге өзімнің ойнаған рольдарымды ылғи Әзекеңе рахметімді айтам. Өйткені ол кісі біздің әкеміздей болды. Мысалы, оқып бітірдік Асқар Тоқпановтан, енді театрға келгенде алғашқы қадамымызды аңдып, спектакльдерді қойған барлық жақсылықты, атақтарымызды осы Әзірбайжан ағамыздың арқасында алдық. Әзекең мен үшін ағайымдай, өзімнің туған бауырымдай, інімдей болады, кейде ол енді осы бізден кішкене үлкенде ғой. Дегенменен сонда да Әзекеңнің орны бөлек. Ол сырдың халық әртісі, өзінің лауреаттары, мынау мысалы Ана Жиренаны қойған осы кісі ғой, алғаш келген 65 жылдары қойылды Ана Жирена. Менің Әлиманым шын мәнінде өте үлкен ролім, әрі Айтматовтың өзі келіп осы сахнада бізді мақтап, сөйлесіп, Фарида мен екеуміз ойнадық бірге. Сосын Сәбир апа мен де ойнадым. Сол ол кісінің 60 жылдығы мына Қырғызда Бішкекте өтті Айтматовтың. Сонда сол Айтматовтың 60 жылдығына біз Ана Жиренамен барып сонда ойнадық. Сонда Айтматовтың өзі мысалы Қасымды ойнаған Әшірәліге басындағы шапкасын кигізіп, Қырғыздың шапкасын, ал менің бас мына мойныма орамал жауып мінекей солай қарсы алған болатын. Театр өнерін бағалайтын жұрт Әуезов атындағы академиялық театр ұжымын осылай құрметтейтін. Халықтың зор ықыласын Торғын Тасыбекова әрбір гастроль сайын сезінетін. Сол ерекше сапардың бірі Абайдың атамекені Семей қарауылға арналып еді. Ол жолы театр Әуезовтің Абайын емес, кейін Бекен Римова арнайы жазған Абай Әйгерім спектаклін апарды. Бұл Абайдың күрделі тағдырының бір қырын қамтыған, ақын мен асыл жар арасындағы сезімдерге құрылған психологиялық қойылым болып шықты. Шіркін-ай, бұдан қанша жыл бұрын, осы рөлді ойнағаныма 20 жыл өтті ғой деймін содан бері. Абай Әйгерімді Бекен апам өзі жазды ғой, осы Абайдың романы бойынша. Содан кейін
ролім жоқ болып жүргенде қатты бір өзі роль болмай қалатын артисте бір жағдай болады өзі кейбір кездерде. Сол кезде Бекен апам ойлады ғой, мынау Торғынның ролі жоқ болып жүр. Енді мен осы қызыма бір роль болсын деп Абай Әйгерімді жазды ғой, Абайдың жастық шағы. Әлгі Тоғжан да бар, Әйгерім де бар, анау Салтанат та бар. Енді өңкөй әдемі қыздар, соның ішінде жас кез Абайдың. Оны ойнаған Әшірәлі Кенже, жаңағы народный артист менің жолдасым, сосын Әнуар Боранбаев народный артист еді. Ол да қазір жоқ қой, екеуі де. Екеуі ойнады осы Абайды. Әйгерімді мен Бақыт Жанғалиев екеуміз ойнадық. Сөйтіп біз Қазақстанның қай жеріне бармадық екен. Осы Қазақстанның ең кереметі енді Семейде Абай ауданында болдық. Сонда қалай ойнаймыз, қалай болады деп қатты енді ойландық қой. Әшірәлі мен де Әнуар да апам бірге барады. Бекен апам өзі кішкентай ғана ролі бар болатын, Құнанбайдың әйелін ойнайтын, бір кіріп шығатын. Бекен апам қасымызда, шешесін Хабиб апам ойнады Абайдың. Соныменен бәріміз аттандық қой Семейге, Абай ауданына. Ой, қандай қарсы алды десең, шіркін, керемет қой оның бәрі. Қылығың бәз жалағат, қарап тайман жүз қабат. Ыстық тартып барасың бір сағаттан бір сағат. Көңілің тұрса тысталып, шыныменен қозғалып, біз қырғауыл сіз тұйғын тояттай бер келді алып. Шабытты тең ақындашы табыстық қой Әйгерім. Абай мен Әйгерім болған ерлі зайыпты әртістер Әшірәлі Кенжеев пен Торғын Тасыбекова өз ойындарына лайықты пікір естіді. Семей жұртшылығы, біз сахнадан талай Абайды көріп едік, тіпті Абдулиндердің ойынын көріп едік. Мынадай сымбатты Абай сұлу Әйгеріммен алғаш табыстық деді. Бұл пьесаны жазған Бекен Римова болса, Торғынның Әйгерім үшін арнайы бас киім әзірледі. Оған өзінің әжелерінен сақталған асыл тастарды қондырды. Әйгерімнің ауылы ат мінгізді. Шілікті кезеңнен шыға келгенде әжеміз келді, Әйгерім келді деп халық қуана қарсы алды. Әшірәлі екеуі сол сапардан керемет әсермен қайтып еді. Өзі мынау айта бермейтін де өзінің ойын, өзі өте ұстамды, үндемейтін, әлгі қазақ айтады ғой, жер қозғалса қозғалмайтын адам деп, мінезі сондай ауыр болатын да. Бірақ та енді адамгершілігі ол жағын айтсақ, ол енді керемет жігіттің бірі еді ғой. Ел аузында қалатын жігіт болатын. Адамгершілік қасиет, одан оның адалдығы. Оның жаңағы жұмыста өзінің кейінгі жастарға беретін тәрбиесі өте мол болатын әшілі. Ал енді маған кездескені, ол енді өзі ғашық болғаны жаңағы спектакльден. Ана жырана спектаклі қойылды 65-ші жылы, меніңше. Сонда Әзірбайжан ағайдың спектаклі. Сонда олар оқып жүрген ғой, студенттер олар. Сол 62-ші жылдан бастап сол студенттер. Сон келіп қайта-қайта көре берген ғой, сол көре беріп сөйтіп айтады жаңағы, мен сол спектакльде Әлиманнан бастап жақсы көріп ғашық болдым деп сөйтеді. Содан енді Әшірбай оның досы бірге оқып жүрген, сон барлығы бір топ болып жаңағы көшеден өтіп келе жатса көгілдеп. Сөйтсе қазір, сөйтсе жаңағы Әшірбай тоқтап тұрып қапты, мен сол жерден троллейбусқа отыратынмын көгілдің бойына. Соны анау машина кеп қалды ойбай деп Әшірбек айғайлап жаңашы. Сөйсе жаңағы менің троллейбусқа отырып жатқанымды көрдің ғой. Тіпті қандай үстіме қандай киім кигеніме дейін айтып тұратын олдай, сонда есінде қалған. Сол енді солай кездестік. Одан бізге олар жаңағы студенттер қатыса беретін болды ғой театрға. Сөйтіп олар бізге жаңағы көпшілік сценаларына қатысып, сосын кішкентай-кішкентай Вьетнам жұлдызында бір ролі болды, жаңағы жігітті ойнады, Фан деген. Сөйтіп бұлар қатысты. Ол Әнуар Боранбаев, сосын кейін Әшірәлі, Құман Тастанбеков,
осылар оқып жүрген, осылар қатысып жүрді. Сондықтан сахнада біз жиі кездесіп жүрдік. Әртістердің шаңырағы 35 жыл шайқалмай өмір сүрді. Содан кейін ажал отбасынан, театрдан, Алматыдан, бүкіл өнер әлемінен Әшірәлі Кенжеевті алып кетті. Артында аңырап тұрғын қалды. Тәубә дейтін үш баласы да ер жетіп жеке шаңырақ құрды. Тұрғын өзінің әрбір сұхбатында Әшірәлісін еске алып отырады. Оның өнерін мақтан етеді. Тек ерте кеткеніне, қандай үлкен-үлкен рөлдер ойнайтын кезінде өмірден өткеніне өкініш білдіреді. Халыққа танымал болып, халық әртісі деген атағын алып, енді мынау гастрольдерге өзіміз екеуміз встречаларға, кездесулерге шығамыз деп ойлағанбыз ғой бірге. Оның бәрі планымызда қалды ғой, бәрі өзіміз ойлағанымыздай болмады. Әйтпесе біз ана облыстардың орталықтары, мысалы Шымкент өзінің туған жері, бәрі шақырған болатын. Спектакльдер жас кезімізде көп ойнадық. Сосын Әзірбайжанға киноға, фильмге шақырса жібермейтінбізді. Жоқ, сахнада кім ойналай, ойнайды? Артис алдымен театрдың артисі ол, киноның артисі емес деп бізді жібермейтін. Сондықтан мүмкін болар, киноға да түспей қалдық қой. Енді шәрде көп түскен жоқ, мен де көп түскен жоқ. Жолдамақ, сенен болсын жасын ойын. Күшті де кеткен кегін, төгілген ар намысын қуып бара жатқан шал. Ел намысын ер жоқтамас болар ма? Қызына қол бастатқан неткен еледі? Қыз намысын кім жоқтар? Өзі жоқтаса айтып екен? Ел шапқан батырды қуып қыз бара жатса, қыз басына бұда қорлық па? Қазақстанның халық әртісі Тұрғын Тасыбекова сахнаға шыққан сайын өзінің алғашқы ұстаз апаларын, жан-жары Әшірәлісін, қатар ойнаған ондаған әріптестерін сағына еске алады. Айт шасыл зат кегінді, шын затыңды еліп шады. Аярлы жоқ, шын еді, шын затым, сол қыршақ. Айт, айт арманын асылса. Қамау дөскін, күн көрмей, қапалық басқан жайым бар. Айдаламды қоршаған, бала жүрек мұздатқан қаскөй дүние жайында. Тек жасып бас, жастығым, еркім далған қапастар, есім далған жоғыт. Арман, қиял досым бар, түн аспаны түн өріп тұрсадағы басымда. Айналайын киелі сахна, әр бір рөлді сахнаға шыққан кезде, осы сахнаға сыйынып, осы алып шыға көр бізді деп ылғи ішімнен айтып отырам. Үлкен апаларымның бекен сияқты, анау Хадиша апам кетті міне, осы Сәбир апам бар, енді үлкен аталарымыз бар, мысалы Серкаға сияқты. Мен ылғи да сол табынып өзім сахнаға шыққанда сол қолдаңыздар, әруақ қолдасын деп шығам.
елу жыл бой осы сахнада ойнадық. Жас кезімде 18 жасымда театрға келдім мінекей. Халыққа да танымал болдым. Халық деген енді айналайын халқыма рахмет. Кел, кел, кел қойдым, кел. Ұялма, ұялма деймін, ұят біз тайналып өткелі қашан. Беркін, қомдан ағар үш түлігін суғардың.